Туризм саласы еліміздің жалпы ішкі өнімде қазір небәрі 1% үлес алып отыр. 2023 жылға қарай бұл көрсеткіш 8%-ке жету тиіс. Бүгін Бурабай бауырында өткен парламент сенаты әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің көшпелі отырысында осы міндетті орындаудың жай-жапсары қаралды. Сосын жалпы жиналғандар елбасының жолдауда жүктеген міндеттеріне жеке-жеке тоқталып шықты. Қазақстанның мақтанышы Бурабайға биыл 1 миллионға жуық турист келді. Алдағы жылдары қонақтар саны көбейеді деген болжам бар. Сондықтан мұнда тағы Ақбора және Бурабай атты екі үлкен курорт салынады. Оған қоса басқа да мүмкіндіктерді қарастыру керек дейді мамандар. Ақмола облысының әкімдігі мұнда инфрақұрылым тарту үшін біраз қаражат бөлді. Көптеген туристік нысандар салынып жатыр. Ал мұның барлығы жеке инвесторлар тартуға жол ашады. Бурабайда туризмді мейлінше дамытып, туристерді көптеп тарту үшін мұнда соңғы жылдары республикалық, тіпті халықаралық, әлемдік айтулы іс-шаралар өткізіліп келеді. Ал курорт аймақта дамытуға үкімет тарапынан бөлініп отырған қаржы мен қамқорлық айрықша, бірақ ең бастысы қызмет көрсету сапасы ақсамау керек. Барлық сервис жағынан мына жол жөнекей жүрген қол жуатын жер, отыратын жер, демалатын зонасынан бастап, визаларға дейін, визаны алғанда біздің шетелдегі консулдар кәдімгідей өзінің қазақтың осындай қонақ жайлығын көрсету керек, қызығушылық жасату керек. Шекарамыз, онда паспорт өткен жеріміз, аэропорттарда таможни бар, мына шойын жол жағында, автомобильдік көлік жолдарында, бәрінде де осы бірінші қарсылаған туристік кісілер бәрі шында біздің қонақ жайлығымызды көрсету керек. Айта кетейік, бүгінде сала мамандары еліміздің туристік тартымдылығын арттыру үшін қазақстандық бірінші асауға күш салуда. Одан бөлек туризмге кадр даярлау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Дамир Берегов, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Туризм дедік баспа.